аэростретчинг адамның барлық бұлшықеттерін қатар жұмыс істеуге мүмкіндік беретін фитнес түрі. Бүгінде аэростретчингке қызығатындар саны өте көп. Оның себебі бұл фитнестің түрі адамның бұлшықеттерін қатар жұмыс еткеннен бөлек омыртқа ауруларынан айығуға да көмектеседі екен. Ендеше аэростретчингпен жақынырақ танысайық. Аэростретчинг аэро-йогадан бастау алғанымен бүгінде екеуі екі түрлі бағыт. Аэростретчинг бұлшықеттерді созуға және буындарды нығайтуға бағытталған. Жаттығулар динамикалық түрде орындалады, әрі әуе акробатикасының элементтері болады. Бұл фитнес түрінің артықшылығы омыртқа ауруларының алдын алатындығы. Камақтың көмегімен басыңды төмен салбырату кезінде адамның белінен басына дейінгі омыртқалар, яғни арқа тұсындағы омыртқалар босаңсып созылады. Себебі біз күнделікті жүріс тұрысымызда тартылыс күшінің әсерінен омыртқаларымызға көп күш саламыз. Сондай-ақ аэростретчинг арқадағы бұлшықеттерді қатайтуға көмектеседі, әрі денедегі кернеулерді босатады. Бұл фитнеспен аяға ауыр әйелдерге қан қысымы тым жоғары және тым төмен адамдарға, сондай ақ туннел синдромы бар, яғни білегі мен сүйектері ауыратын адамдарға айналысуға тыйым салынған. Аэростретчингпен айналысу кезінде жаттықтырушының айтқанын мұқият тыңдау маңызды. Себебі гамакта жасалған жаттығулар бір қарағанда оңай көрінгенімен негізінде артық қимыл жасаса қауіпті болуы, яғни дене жарақаттарын алып келуі мүмкін. Бұлшықеттерді қалпына келтіру қажет болғандықтан аэростретчингпен аптасына екі үш реттен артық шұғылданбаған дұрыс. Аэростретчингтен кейін тәніңді жақын танып, денеңде жеңілдік сезінесің. Міндетті түрде келіп көруге кеңес береміз.